Хошбол Испания қайтайын алып келгенше. Футболдан әлем чемпиондары үшін Бразилиядағы біріншілік ертаяқталды. Олар екінші ойынға да жеңілісте шырады. Толырақ спорт комментаторы Рауан Оқастың футбол күнделігінде. Король тақтан кетті. Футболдан 2010 жылғы әлем чемпиондары Бразилиядағы біріншіліктен бірінші болып үйлеріне қайтатын болды. 6 жыл бойы үстемді құрап, өз өнерімен жұмыр жердегі жанкүйер атаулыны баураған Испания басындағы алтын тәжін шешті. Дені Барселона мен Реал футболшыларынан жасақталған бұл команданың ортанқол Чилидің алдында қауқарсыз көрініп, жемтік болғаны әлі талай айтылады. Өлді король. Енді орнына ханзаданың бірі келеді. Ал Испанияны 0-2-мен ұтқан Чили құрамасы келесі кезеңде. Бұған дейін испаниялықтарды жансақта өліміне жіберген голландиялықтардың екінші кездесі оңай өткен жоқ. Ван Перси бастаған жігіттерді Австралия біраз әбігерге салды. Матчтағы есепті Ариен Роббен ашты, бірақ голландықтардың қуанышы көпке созылмады. Бір минут өте сала қарсыластар сапынан Тим Кейхел көзге түсті. Оның соққан добы әлем біріншілігіндегі ең әдемілердің бірі болуы мүмкін. Ал екінші таймда керісінше голландиялықтар қарсыласына жол бере бастады. Австралия екінші добын пенальти арқылы соққан, алайда Ван Перси дер кезінде жағдайды түзей алды. Үшінші голдарын қызғалдақтар елі Мемфис Депайдың көмегімен соғып, жеңіске жетті. Австралияда Испания секілді үйлеріне ерте қайтады. А тобында хорваттар Бразилияға кеткен есесін Камеруннан қайтарды. Олар Африкадан келген команданы 4-0 есебімен тас талқан етіп ұтты. Енді келесі кезеңге шығу үшін Мексиканы ұтуы қажет. Ал Бразилия топтағы соңғы ойын Камерунға қарсы өткізеді. Бүгін Уругвай мен Англия арасындағы матчты асыға күтіп отырғандар көп. Бұл екі ұжымда бірінші ойындарында ұтылып қалған болатын. Екі команда астана уақытымен түнгі бірде күш сынасады. Ал кешке 22:00-де Колумбия мен Кот-д'Ивуар ойнаса, таңғы 4:00-де Жапония мен Грекия жолығады. Әлем біріншілігі біздің назарда. Рауан Оқас, арнайы информ бюро үшін.